Сіздің бетіңізде безеу бар ма? Оны кетіре алмай жүрсіз бе? Толып кетті ме? Онда осы видеоны соңына дейін қараңыз. Видеоны жалғастырмай тұрып, каналыма тіркеліп, лайк басып және достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер. Және де қоңыраушаны басып қойыңыздар. Менің видеомды бірінші болып көретін боласыздар. Бетіңізде безеу кетпей жатыр ма? Толып тұрса, осы әдістерді жасап көріңіз. Егер мүлдем кетіре алмасаңыз, басқа әдісті қараңыз. Бірінші әдіс ол алоэ аласыз, кәдімгі үйде тұрған гүлді, алоэ жапырағын алып, ортасын кесесіз. Сосын жатар алдында, ұйықтар алдында жағасыз. Күн сайын 10 күн бойы, бір ай бойы қайталаңыз. Егер үйіңізде алоэ болмаса, онда басқа әдісті қолданып көріңіз. Аптекада кәдімгі сатылатын салициловый кислота деген бар, 1%. Соны алып, точный жағасыз, бірақ былай да жағуға болады. Қызарып шығып келе жатқан уақытта жағыңыз. Ватный дискпен бетіңізді сүртуге болады, бірақ бұны деген 3 күнде бір, аптасына бір жасаңыз, одан көп жасамаңыз. Келесі әдіс ол перекисті мақтамен бетіңізге жағасыз күн сайын жатар алдында. Келесі сода. Сода мен суды араластырасыз да, бетіңізге жағасыз. Қоймалжың қаймақ секілді болған уақытта бетіңізге жағып қоясыз 10-15 минут, содан кейін жуып тастайсыз. Құрметті қыздар, денсаулықтарыңыз мықты болсын, беттеріңізді күтіп жүріңіздер. Сау болыңыздар.